Жамбыл облысында Көкнар 2015 операциясы басталды. Қазір мұнда қарасораның гүлдеп бабына енетін уақыты. Облыстың Шу ауданында бұл өсімдік 140 мың гектар алқапталып жатыр. Алдағы 4-5 ай бойы есірткіге есі кеткендер осылай қарай ағылады. Тіпті шетелдіктерде сондықтан оған тосқауыл болатын операция қолға алынған. Заңсыз есірткі бизнесімен күрес ұлттық қауіпсіздігіміздің басым бағыттарының бірі. Сондықтан қарасоры жинап, көл көсір пайдаға кенелгісі келетіндердің жолын кесуге облыстық ішкі істер департаментінің бірнеше бөлімшеден тұратын мамандары жұмылдырылған. Бұл аймақта Дельта Долина аталатын арнайы жасақ жұмыс істейтін болады. Биыл оларға шетелдік әріптестерінің қолдауымен тұрғызылған жаңа кешен пайдалануға берілді. 40 адамға арналған ғимаратта мамандардың алаңсыз жұмыс істеуіне бар жағдай бар. Былтыр осы алқаптан 26 тоннаға жуық есірткі заттарын тәркілегенбіз. Биылда бұл мақсатта ауқымды жұмыс жүргізіледі. Адам мен техника жеткілікті. Басты мақсатымыз есірткінің таралуына жол бермеу. Қарасоры жинаушылардың жолына сенімді тосқауыл қою үшін полицейлердің бес қаруы сақадай сай болу керек. Биылдан бастап бұл шаруаға ұшқышсыз басқарылатын ұшақтар пайдаланылмақша. Біздің қарамағымызда Ми-2 тікұшағы бар, бұдан да басқа ұшақтар бар, оның ішінде Як-18 және Ан-2. Сонымен бірге қосылып жұмыс істеп жатырмыз. 9 жолдың торабы саналатын Шу өңірі есірткі тасымалына аса ыңғайлы. Бұл аймақта бақылауды ұстауға тек Қазақстан ғана емес, Қырғызстан, Өзбекстан және Ресей елдері де мүдделі. Біз Қазақстандық әріптестермен тығыз байланысты жұмыс істеп келеміз. Нәтиже жақсы. Биылдың өзінде бірнеше операция өткіздік. Бірлесе атқаратын жұмыстар әлі де жетерлік. Қырағы күзет күз мезгілінің соңына дейін қарасора қорғап кеткенше жалғасады. Арнайы топ қызметкерлері шудың сай саласын, жазира даласын бақылауды бір сәтке де тоқтатпақ емес. Сәбит Әлдебай, Елдір Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.